Мына аяқтағы суын ауызымен шығарып жатыр ма? Сонда не болып кетті? Бізде 12 теңге бар. Давайте мынаны басып тұру керек. Уругати дейді. Уругати деген не? Мен че-то естімеппін. Так, о, 40 теңгемен мынандай улучшить етуге болады. Бірақ бізде ақша жоқ екен. Так. Опа, давай, давай. Бізде уже 2 балық болды. Ну, достар, ренжімеңіздер, уже 2 күн болыпты видео түсірмегелі. Так, бізде уже бірінші левелдің жартысына келіп қалдық. 30-дан беріп жатыр. Бір балық 30-дан берсе, сонда 60 болады. Мыналарды да көтеріп отыру керек. О, міне. 60 теңге дейді. Бізде бар 60 теңге. Басамыз и шығамыз. Достар, осындай ойындар ұнаса, лайк басып, комментарий жазып, және де арнаға тіркеліп қойыңыз. Ей, мен суын төңкеріп жүрмін. О, суды төңкеруге болады екен, достар. Сол кезде 6 доллар береді екен. А, су толтыру, төңкеру керек екен. Соны білдім. Опа, төңкереміз, 6 доллар береді. Кайф екен. Енді, достар, қандай ойыннан түсірейін, соны айтып отырыңыздар, комментарий жазып отырыңыз. Ей, не болып қалды? Мына сулардың суы не болады екен, достар? Ух ты, о, мынаны бассам не болып кеттім? Е-мое, мына жақтан не шығып кетті? Е-мое, реклама көру керек па? А, бәсе, осылай шығар. Бәсе, е, міне, мә, мынаны басып тұру керек екен. Так, 160 теңге, 200 теңге. Мә, мынаның бәрін құлатып жатыр ғой. Е, ой, өсту керек екен ғой бағанадан бері. Енді 121 теңге бер. Так, мынаны көтеріп отыру керек. Бізде ақша жетпейді, сондықтан мынаны басып жібереміз. Уже 23 доллардан. Ебой, біз, достар, дамып. Ойбай, мынау кристалл жүзіп келген емес бізге. Так, біз енді ақшаны тез шығара аламыз. Еще так, бізде үш тал балық бар, и бір балық 40 неден береді, короче, судан ба, сондайлар. Так, біз уже үшінші левел екенбіз. О, мына жақта сандық тұр. Сандықты не істейміз, достар? Так, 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 так. А, бесінші левелден кейін ашасың деп тұр. Мына жерде stage 2, левел 5, ten, ай, five дей ма, алтыншы to unlock дейді, короче. О, давай, төртінші левел. Давай, бесінші левелға дейін нетейік, одан кейін видеоны аяқтайық. Ну, енді қысқаша болып қалса, ренжімеңіздер, достар. Так, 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 так. Опа, бізде уже, айбай, бізде алтын балық бар, достар. Е, мынау алтын балық. Мә, алтын балық жүзгенін айтамын да. Мынандайларды етіп отырайық. Алтын балық бар. Мынаның бәрі негізі алтын балық екен ғой. Или құр сал. Е, мына жақта жаңа ақшалар шашып. Осы не? Так, ештеңе емес екен. Ну ладно, мыналарды ақша құрта берейік. Так, құлатып, құлатып. Ой, не болып кетті? Ақша аламыз ақ қайтадан. Давай, ақша бере беріңдер, кайф қой. Ала берейік. Давай, сендер бере беріңдер, біз ала берейік та. Так, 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 так. Ей, не болып кетті? Болатын шығар. Ей, бол, болатын шығар. Е, осылай шығар. Так, не істейміз? Опа, сандық. О, claim алып аламыз. Е, е, бұл Ебой, аштым. Бізде, айтпақшы, уже бесінші левел болып кетті ғой. Давай, енді алтыншы левелдан кейін видеоны бітірейік. Бізде бесінші левел болып кетті ғой. Бәсе, мынау неғып ашылып қойдық деп қоямын. Үшіншісі 10-шы левел деген. Базар жоқ, сулар толтырып жүреміз, сулар толтырып жүреміз. Е, содан кейін бізге левелдар беріп жібереді. Опа, 2500 теңге бар, 2600, 2700, 3000 теңге бар. Ура! Енді мынандайлар етіп жібереміз, енді мынандайлар етіп жібереміз. Давай, левел 6-ға барады қазір. Левел, левел. Ойбай, мынандай шығып кеткен, айтамын да. Опа, болды.